Жүйіткіп келем, көлікпен шаңғып даланы. Бет қалып анау, қыр басындағы қараны. Көлігім өшіп, от алмай қойды түс қайта. Сәскеде шыққам, қалдырып артта қаланы. Қарайған осы шеті жоқ шексіз құмдағы, жаяулап барсам бейіттер екен қырдағы. Жалқымдар орап басыпты барлық бейтті, қорымның ескі болғандай құмнан құндағы. Жақындап барып дұқ еттім жатқан қауымға. Аралап көрдім, бейт жоқ жаңа салынған. Ескіріп құлап қалыпты құлыптастары, жарылып кеткен шыдамай желмен жауынға. Құлыптас тұр, қорымда ескі құм басқан, жүздеген жылдар күмбезі болып көк аспан. Қабірде мына жатқаны анық батырдың, өмірін білсек, жазылар еді бір дастан. Парызын өтеп, ел үшін қаны тамғасын, көк тасқа ұста салыпты қашап тамбасын. Ер жүрегердің қаруын бірге салыпты, өшпестей етіп, есінен елдің сан ғасыр. Үйірлі бамарт, сезіндім кештің самалын, жантайдым жерге, ұйықтаудың жасап амалын. Іреніп көзім кеткенде көрдім мұнарды, жайылған жерге тықсырып түннің қамалын. Білмеймін өзім, түсім бе, әлде өңім бе, арылып бұлттан толғай көктен көрінген. Қасыма келіп, бір адам батыр тұлғалы, молдасын құрып отырды тамның төрінде. Үстіне шақтап, ақ көбе сауыт кигені, көрінді беті тотығып күнге күйгені. Белбеуге таққан қанжар мен қысқа шоқпарын белінен шешіп, ағытып қойды түймені. Мен анау жерде, қабірде жатқан адаммын. Ел үшін жаным құрбан боп кеткен бабаңмын. Ей бала, деді қабағын түйіп тіксейіп. Тағдырың сенің бұлыңғыр, соған алаңмын. Қайда барасың, ұрпағым, мынау жолың ба? Бақтың сенің түреді жанып қолыңда. Не қарабасты бәріңді бірдей адасып, болса да айқын, оңыңда, балам солыңда. Ұмытып тіл мен тіліңді ұрпақ оңбассың, табынып бұтқа, жағынып сотқа тынбассың. Ұрлықпен және зорлықпен жиып байлықты тұғырға сыйлы қонбассың. Жетім боп бала тірілей қалып анадан, сыйластық кеткен қарындас бауыр ағадан. Өтірік өсек, баққаның ғайбат әңгіме, жауындай алып біріңді бірің жағадан. Бар менен намыс кеткен бе мүлкім санадан, еркегің қатын, қатының жақын анадан. Осыма сенің азаттық туын көтеріп, ұрандап, жырлап, ел болған түрің жаңадан. Заман ғой ата, деп менде жаймен тіл қаттым. Салды ғой заман түріне неше бұлғақтың, шыға алмай жүрміз сол жолдан дедім көмелшіп. Жіберер емес, заманның торы шырматтым, зірк етті. Жоқ деп, көк жалын атып көздерден. Жатыр ғой мынау қырларда самсап көз көрген. Айтеміз, анау айдада тұр ғой сол күйі. Заманда түк жоқ, адамның өзі өзгерген. Көрдің бе анау тастағы жебе таңбаны, таспенен бал-бал қоршалып жатқан жан-жағы? Боздақтар талай шейіт боп жастай жанбады, сонда да елін қорғаудан ешбір танбады. Бабалар қанын төкті ме сонда бекерге? Тікті ғой басын тайсалмай қауіп қатерге. Бұйырса Құдай, жаманы күннің өткен соң үмітін үзбей ұрпағын баққа жетер деп.
ұрпағым қайда? Ат құлағында ойнаған, байрақты жықпай жеңсін елдің тойлаған. Даланың үнін дартып тұла бойына бабалар жиған, ілімге терең бойлаған. Не дейін енді? Таба алмай қалдым жауапты. Ұрпағын бабам жігерсіз езге балапты. Хақ жолын көрмей адамдар әбден адасып, ұмытты ұрпақ мейірім, обал, сауапты. Түңіліп батыр, көкіректен шері төгіліп тұрғандай болды, ішінен үнсіз егіліп. Ақырып бабам тайдырып мұңды көздерден ғайып боп кетті, нарға қарай шегініп. Далада баяу таң атты үнсіз сібірлеп, отырмын әлі жей алмай есті күбірлеп. Уа бабалар, оянып бізді ұйқыдан, естілер әлі даланың үні дүбірлеп.